Өрт сөндіру қызметкері үлкен құрметке ие болған мамандықтың бірі. Жалын оттың арасынан адам өмірін заман алып қалып жатқан айбынды арыстарымыз аз емес. Бұл мамандық үлкен қажырлық пен қайраттылықты талап етеді. Әр өткен күн өмір мен өлімнің арасындағы көпір іспетті. Кезекті кейіпкеріміз де құтқарушы болуды бала кезден армандаған. Төтенше жағдайлар қызметінде 20 жылдай аянбай еңбек етіп жүрген Александр Варганов Ресей елінде дүниеге келгенмен балалық шағы солтүстік Қазақстан облысына қарасты Саумакөл ауылында өткен. Өскен жерінде мектеп бітіріп, кәсіби техникалық оқуға түскен. Одан соң Шымкент қаласында әскери борышын өтіп, Көкшетау қаласына арман қуып келді. По окончанию службы приехал домой. Әскери борышымды өтеп туған жерге оралдым. Сағынышымды басқаннан кейін өрт сөндіру бөлімшесіне қызметкерлерді жұмысқа қабылдау туралы хабарлама көріп, бағымды сынап бұл қалаға келдім. Бөлім басшылығымен әңгімелесуден кейін медициналық комиссиядан өтіп 2004 жылы өрт сөндіруші қызметіне жұмысқа тұрдым. Көп ұзамай аға өрт сөндіруші лауазымына ауыстырылдым. Өртке қарсы іс-шараларға қатысып, бастапқыда орман өртін сөндіруге қатысатынмын. Ең алғашқы сөндірген өртім Бурабай тауында болды. Бұл мамандық күтпеген жағдайларға толы. Бір есімде қалған оқиға жас қарауыл басшысы өрт сөндіру аймағына жеткен кезде болды. Ол кислород баллонның үстінде тұрғанын байқап қаламыз. Біз осындай жағдай орын алады деп ойламаған едік. Баллоннан ауа шығып жатыр. Егер ол қазір оның үстінен кетіп қалса, жарылатын жайы бар. Сен секіріп кетсем, бәрімізге қауіп төнеді деп айтқан сөзім есімде. Бірақ бәрі жақсы аяқталды. Осындай сәттерде әрине қорқыныш болады. 2020 жылдан бастап Александр Варганов азаматтық қорғау старшинасы лауазымына тағайындалды. Өрт сөндіруші қызметкерлерінің тынсалу құрылғыларын қамдап дайында қоятын болған. Ал бос уақытында ағаш күйдіріп сурет салады екен. Бұл өнер әкесінен дарған. Қазір ағаштан түрлі мүсін жасаудың хас шебері. Работоспособности всех узлов и деталей, которые здесь находятся, чтобы он смог работать. Потом этот момент записывают в журнал, расписывается давление. Все потом подключают к легочному автомату маску свою индивидуальную. Біздің қызметкер Варганов Александр Сергеевич, азаматтық қорғау старшинасы, 2004 жылдан бері біздің азаматтық қорғау органында жұмыс атқарады. 2004-тен бастап 2016 жылға дейін осы өрт сөндіруші, аға өрт сөндіруші, және бөлімше командирі лауазымына дейін жұмыс атқарды. Оның жұмыс атқарған кезде көптеген дәрежелері бар, көптеген адамдардың өмірін құтқарды, көптеген үйлердің өрттен жануынан құтқарып, осындай дәрежелері бар. Мен өзім осы өрт сөндіру бөліміне 2015 жылы аға инженер қызметіне келген кезде, мен қарағандағымда бөлімше командир қызмет атқарған өзімізді, екеуміз көптеген өртте болдық. Кейіпкеріміз бүгінде бір қыздың әкесі, өз мамандығына берік, жауапкершілігі мол азамат. Өз таңдауымды жасадым, оған еш өкінбеймін. Жұмысым халқыма септігін тигізсе, мен бақыттымын, дейді кейіпкеріміз. Резагүл Шаменова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.